Ассаламу алейкум, қадірлі замаласылар. Ассаламу алейкум, көрсетуіміздің әзіз ықыласпентлері. Әзілер, сілерменен ассаламу алейкум, Қарақалпақстан көрсетуі арқалы дидарласып тұрғанымыздан жүда қуаншылымыз. Бүгін ноябр айының 17-ші сәнесі, әптенің сәршенбі күні. Бүгінгі басанып отырған жаңа күн бәршеміз үшін әумерлі келсін. Таң шұғыласынан таралған нұрлар болса, қалбымызды гөзалыққа, жақсылыққа, мейхір мұхаббатқа толтырып тұрсын. Көрсетуімізді болса, әлбетте әдеттегідей әжейіп бір қосықпынен басылып аламыз. Мархамат. Инсан кеуірін көтереді құнысындай қосықлар инсанға әлбетте өзгеше еш береді. Тартымлы қосықлардың зауқы да өзгеше болады. Дұрыс айтасыз Азамат, жақсы намаларда жаңалаған қосықлар кеуіл кейпиятымызды көтерсе, ана табиатымыздың гөзалығы, азадалығы, саламатлығымызды бекемлейді. Хақиқатында да ана табиатымызды сақлау оған еліде әтібарменен қарау. Экологиялық мәдениетті жақсылау декоратив һәм үйлі тереклерді отырғызып, өзіміз жасап отырған аймағымыздың елі де жасыл майданға айлануына өз үлесімізді қосу әр біріміздің перзентлік вазифамыз болып есепланады. Әлбетте, республикамыздың дерлік барлық орларында үлгілі істеріменен дауам етпекте. Дұрыс айтасыз, міне аязлы күз маусымы болуына қарамастан, әр замаласымыз бұл жойбарға белсене қатынаспақта. Һәм де, міне осындай жасыл мәкен акциясы шеңберінде өткерілген бір әләждан көрініс ұсыныс етеміз. Мархамат. Республикамыз бойлап қала һәм районларда экологиялық жағдайды жақсылау, табиатты қорғау, оның көркеюі үшін үлес қосу, ауаның тазалығын сақлау мақсатында жасыл мәкен ұлыма милли жойбарын әмелге асыру барлық орылларда басылып жіберілді. Осы жойбар шеңберінде өткеріліп отырған акция еліміз бойлап көтеріңкі рухта шөлкемлескенлік дәрежеде болып өтпекте. Қанлыкөл районы халқы да бұл акцияда өзлерінің үлестерін қосу мақсатында таң азаннан жиналып, ауызбіршілік пенен кең майдалыларды тазалап, жерлерді егуге таярлап, жақсы ниетте нәлерді отырғызып, абадыласыру жұмысларын алып барды. Жақында ғана құрметті президентіміздің 2 ноябрь күні өткерілген видеоселекторында ахметлі 40 күн жойбар жарияланды. Ахметлі 40 күн жойбарында республикамыз бойлап жасыл мәкенді жарату бойынша тапсырмалар берілген еді. Қалдықол районының халқында 824 мыңнан артық декоратив һәм меуе тереклерін егу белгіленген. Қалдықол районының халқы нұранилеріміз, қораларымыз біргелікте жасыларымыздан белсенді қатынасып, осы ахметлі 40 күнге белсенді қатынасып отырды. Өткеруден тек арғы мақсат халқымыздың экологиялық мәдениетін арттыру, халқымыздың денсаулығын бекемдеу, сондай ақ жасыларымыздың табиатқа қоршаған орталыққа болған көзқарасын өзгертуден ибарат. Бүгін Қалдықол районында Арзымбетқұм ауылдық қоралар жиынында 2 гектардан артық жер даярланған. Бұл жерге нұранилеріміз келіп, жасыларымызға үлгі болып, бүгін 1000-нан артық бұл жерге миуа һәм декоратив нәлерді егіп жатырмыз. Құда қалесе, мен ойлаймын, бұл табиатымыздың Қалдықол районының халқына, жасыларымызға үлгі болып, күнделікті әдетке айланып, бұл тек қана 40 күнде емес, бүткіл жылдар давамында әмірге асатқан жойбар болып қалады деп ойлаймын. Бұл ахметлі 40 күнге нұранилерімізбен қатар қораларымызға, жасыларымызға, мекеме алдыларына, үй алды қитақ жерлеріне, сондай ақ жолларымыздың бойларына, сондай ахметлі таярланған жерлерімізге жойбар еледе давам етіп, тереклерді егуді көбейтеміз. Бұл жойбарда бүткіл халқымыз, әсіресе Қанлыкөл халқы жастары, әмде нұрани аталарымыз белсенділікпен қатынаспақта. Бұл милли жойбарымызды тек қана далаларда емес, хаттегі өздеріміздің үйлеріміздің атрафындағы декоратив әмде миуа тереклерін егуде әр біріміз өздеріміздің үлестерімізді қоссақ мақсатқа мұқ болар еді деп ойлаймын. Бұл жойбарымызды біз мектебімізде мектеп сардарлары әмде мектеп оқушыларымызбен біргелікте мектебіміздің атрафында терек егу әмде ерте бахарден нәлерімізді егіп табиатымызды асырау әмде табиатымыздың ауасын тазалау мақсатында өз үлестерімізді қосып келмектеміз. Бұл жасыл мәкен жойбарымыздың ахметлі тарифі сондан ибарат. Бұл инсанлардың денсаулығын еледе жақсылауға әмді табиатымыздың ауасының тазалануына үлкен үлес қосады деп ойлаймын.
Жас үлкенлеріміз ұсындай ибратлы жақсы істе жасыларымызға қолқанат жол басшы болды. Олардың тұрмыс тәжірибесі жасыларымызға үлгі болары анық. Мінекей бүгін жасыл мәкен жой барына жиыны алып, әмі нұранилар қоры келіп атырмыз. Мінекей жасыларға үлгі көріп, көрсетіп, мына жерлерді көрсетіп, қалай егу керек, егу, нәл егудің ұсылларын айтып атырмыз. Мінекей түсіндіріп, бұрын нәл еккенде жерді айдап текстілеп, жақсылап сумен тәмін етуге қолайластырып, жерді әдеп айдап текстілеп жер алуымыз керек. Оннан қарық тартып, су ашу жолларына әрекет істеп, су ашу қарықларын істеуіміз керек. Һәм мына жабайы шөптен тазалау үшін оның аралықларын тастап, соны бір нәлге екінші нәл аралығы болады өзілерінің. Со аралықты істеп, нәлдерді сол отырғызып кетуіміз керек әр уақытлар босатып. Өзінің өз уақытында жабайы шөплерінен тазалап, суғарып, һәм өзінің төгін беріп тұруымыз керек өзілері. Не қалесе соны істеп тұруымыз керек. Біз нәлді келгенде қайта-қайта көріп, бұның не тілеп тұрыпты, су тілеп тұрып па одан. Я бұл жабайы шөп басып жатыр ма бұны, соны тазалап, әр уақыт жерлерін босатып тұруымыз керек бұның аралықтарындағы. Халқымызда жақсыдан бақ қалады деген даналық капикарға айтылмаған. Өйткені бүгін жақсы ниетпенен отырғызылған бір терек нәлі жыллар өтіп үлкен наруан талларға, миуалы бағларға айлануы мүмкін. Бұл біздің келешек аулат үшін қалдырған үлкен байлығымыз болып табылады. Біз жасап минет етіп отырған ана отанымыздың гүзалдығы әр біріміздің қолымызда. Демек, бүгінгі істеніп отырған әрекет ертеңгі жарқын келешек абадан тұрмыс үшін қызмет етеді. Әзілер бүгін ноябрь айының 17-ші сәнесі, хаптенің болса сәтлі шәршембі күні. Бізді шай ішіп, тамашалап отырған замаласыларымызға жағымына іштейтіліп, көрсетуімізді еліде давам етеміз. Көрсетуімізді «Жасыл табиат» рубрикасымен давам еттірмекшіміз. Бүгінгі рубрикамызда дәстүрі емес егілер қатарына кіруші өсімдіктердің бірі хақында сөз етеміз. Яғни, қанеге мағлұматын біргелікте тыңласақ. Мархамат әзілер, біргелікті көріп тамаша етеміз. Біз білеміз, өсімдік дүниесі жүді көп түрлі пайдалы өсімдіктерге бай. Олардың ішінде біздер білген һәм білмеген өсімдіктер, мәдени өсімдіктер жүді көп. Олардың ішінде құбыла Америкада көп жылдардан бері пайдаланып отырған әйемгі өсімдік, бұл киноя болып есапланады. Біздердің табиатымызда ол сора өсімдігі есапланады. Киноя оның мәдени түрі болады. Ол құбыла Америкада 5000 жыл бұрын белгілі болып, оны жергілікті халық азғауқатқа көп жылдардан бері пайдаланып келінген. Белокқа бай, құрамында мәселен бидай дәнінде белок мұғдары 12%-тен 14%-ке шекен болса, кинояның құрамында жетістіру шариатларына сортына қарап 11%-тен 18%-ке шекен жетеді. Айтайық, қантлы диабет, сүйек кеселіклері, жүрек қантамыр кеселіклері, қан басымын түсіруші сыпатында оны кең пайдалануға болады. Оның диеталық қасиетлерін есепқа алып, қазіргі уақытта космонавтлардың азғауқатына қосылған, сондай ақ вегетариан ауқатланушылардың ауқат диеталарына кең қосылады. Оның құрамында витамин B1, B2, B6, B12, ПП, Д, Е витаминлер көп болғанлығы себепті. Витаминге бай өнім сыпатында кең пайдаланады. Оның дәні жүді майда болып, оны таярлау ансат, суменен жуып болып, гүріш сыпатында, аямаса басқа да жарма өнімлері сыпатында қайнатып, кейін салатларға, ямаса кептіріп болып, азырақ қуырмалап алып, ұн тартып, ұнға, печеньелерге, әр түрлі бисквитлерге қосып, демек пайдалы өнімлер таярлау мүмкін. Мәселен, бидайға салыстырғанда оның судан пайдалану коэффициенті 2 есе төмен есепланады. Сондай-ақ, әр түрлі топырақ ықылым шариатларына тез масласушаң өсімдік болып есепланады. Соның үшін біздер оны 2015 жылдан бері бірнеше районларда сынап, оның жақсы өсіп, рауажлануы дәлелденген, оның өсу мүддеті 120 күннен 200 күнге шекем дауам етеді. Оны ерте бәхәрде, айтайық, құмлы, сәл
жеңіл топырақларға жетістірсек, жақсы нәтиже береді. Піскен уақытында ол сарғыш, қызғыш, сәл қаралтым ренге дөніп, сортлар бойынша ол әр түрлі түске дөніп, өзгеріп тұрады. Сондай-ақ оны кіші қитақ жерлерге, ұйқаттал учаскаларына да жетістіріп, бір өсімліктен орташа 250 грамм, 500 грамм атрапында дән алуға болады. Фермер қожалықларына бұл өсімлікті енгізу бойынша қазіргі уақытта жұмыслар алып барылмақта, пайдалы қасиетлерін есапқа алып, кіші майданларда, мәселен, пайдалануға жарамсыз болған орташа шорланған топырақларда егіп, айтайық, вегетация дәуірінде суды аз талап етеді, еңтек арғы суды көп талап етеді оның уақыты, оның дәстепкі еккеннен кейін бір ай дауамында су жеткілікті болса, кейінгі дәуірде ол, айтайық, ыссылыққа һәм судың жетіспеушілігіне шыдамлы болғаны себепті. Демек, бұл өсімлікті басқа егінлерге альтернативалық егін сипатында, мәдени егін сипатында сынау жұмыслары, оны енгізу жұмыслары алып барылмақта. Оны егу уақыты марттың 2-3 онкүндігі ең қолайлы есапланады. Өніп шыққаннан кейін оған түплерін босатып, 1-2 мәрте суғарып, һәм азықландыру талап етіледі. Кеселіктер һәм жәңкесілер пайда болса, оларға қарсы дәрілеу жұмысларын алып береміз. Һәм піскен уақытта оны, демек, жинап алу аңсат. Лариса, бүгін міне 17 ноябр. Қандай байрам екен білесіз бе? Студентлер күні. Әлбетте. Бүгін студентлер күні, бұл әлбетте жоғары оқу орындарында оқып, білім алып отырған жастарымыз үшін өзгеше күн, студентлер байрамы. Міне осы мүнәсібетпенен көрсетуімізге мейман мұрат еткенбіз. Демек, оларды сіздермен таныстырып өтеміз. Қарақалпақ мемлекеттік университеті журналистика һәм егелігі 3-ші курс студенті Әзізбек Табылов, һәм де Өзбекстан мемлекеттік консерваториясы Нөкіс филиалы 1-ші курс студенті Арсланбек Хатамов. Миманлар, студиямызға қош келіпсіздер. Рахмет. Қош келіпсіздер. Әлбетте, студентлік алтын дәуір. Бұл мәуретлерді сөзбенен тәріплеуге әсілік етеміз. Сіздер үшін бұл мәуретлер қайсы тәріплермен есте қалмақта? Тикарынан біздер ең дәстепкі уақытта студент болған уақытымызда сол алдымызға үлкен мақсаттар қойып, Құдай қаласа сол университет бітіріп, жоғары мағлұматты болып, сол журналистика кәсібінде жұмыс істеп, өзімізге үлкен мақсат қойғанбыз. Дұрыс айтасыз, студентлік бұл алтын дәуір, һәммеге бұл беріле бермейді, бұндай бақыт. Сондықтан осындай бақытты өзімізге түйіп, һәм студент болып, өзіміз алдымызға елеңдей көркейіп мақсат қойып әрекет етсек, әлбетте ойлаған ниетімізге жетсеміз. Студентлік алтын дәуір бүгін 17 ноябрь сол халықаралық студенттер күні, осы байрамменен бәрше сол студенттерді шын жүрегімен құттықтаймын. Олардың оқуларында жұмыстарына табыстар тілеймін. Сондай ұстаздарына, олардың сондай білім беріп жатқан ұстаздарына байраммен құттықтаймын. Себебі ұстаз бен студент екеуі біргелікте, яғни оқушы тикарында екеуі біргелікте жұмыс істейді, әртүрлі оны оқытады, білім береді, һәм тәжірибе топлайды деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Арсланбек, сіз міне 1-ші курссыз биыл. Сізде қандай бұл студенттік болу бақыты? Әлбетте, мен консерваторияға студент болып қабыл қылынғаныма жүзден құрсанман. Студенттік дәуірлерімді енді бастадым. Бұндан жүзден құрсанман президентімізге әвәламан қаттыған рахмат. Бізге шындай шараитлар ятып беріптілер. Оқушымыз жүзден зор. Бізге жүзден қатты шараитлар ятып берілген. Мен жүдеген құрсамыз. Міне енді студентлердің күн тәртіпі қалай басылынады? Міне, Әзіз, біздер телевизор көріп достарымызға айтып өтуіміз орынды. Арсланбек Ферғана уәлаятынан келіп, осы өзіміздің Нөкіс қаласында консерваториясына оқуға кірген. Арсланбек, міне сіз үшін сонша ұзақ жерден келіп, Нөкісте оқу қалай болып жатыр? Күн тәртібіңіз қандай? Сізден басылсақ. Күн тәртібіміз ертелеп бар уақыт тұрып, чайларымызды ішіп, оқушыға жол аламыз. Ол жерде дәрістерімізді өтеміз. Дәрістерімізден соң мұтағасыслік фәнлеріміз башланады. Олардан кейін оқыштан соң өзіміз үстімізді ішлейміз, репетициялар қыламыз, ұстазларымызды айтқанын қыламыз. Нөкіс қаласы, ұлы Мақар, Алпақстан Республикасы, сізді қандай тәсір қалдырды?
Judayam ajoyib, taassurotlarim judayam zo'r. O'ylaganimdan ajoyib ekan. Biz xuddi o'zlarini oilasidek, o'zlarini farzandlaridek kutib olishdi bizni. Rahmat. Azizbek, so'mda yilimizda yoshlar uchun deyarlik barlik imkoniyatlar yaratilgan. Sizlar o'sha imkoniyatlardan qalay foydalanyapsizmi deb o'ylaysiz? Albatta, prezidentimiz tarafidan yoshlar uchun yaratilayotgan imkoniyatlar juda ko'p. Bulardan so'l bilimlendiruvga үлкен этибар қаратылмақта, яғни сол жастардың оқып білім алуы үшін, олардың елі интеллектуал қабілетін раважандыру үшін, сол архиылы таңаулар, архиылы сол жарыста болмақта, сол жастарымыз әр күні өзінің бос уақытын мазмұны өткеру үшін шариатла жаратылған. Яғни біздердің университетімізді де шариатла жаратылған, яғни мен өзім әлімменен шығыланаман, оқумен біргелді әлімменен шығыланып, сол мұғаліммен біргелді тәжірибе алмасып, олардың білім көлікпелерін үйреніп, әлбетте сол әр күні режеле түзіп, мақсетке ерісу үшін әр күні режеле түзіп жұмыс істейміз. Менің өзімнің ілмей башым Зияда Қошбаймен біргелікте сол интернет журналистикасы бойынша әрқилы мақалалар жазып, сол бойынша іліммен шұғыланып жатырмыз. Бұдан басқа да біздердің Дәулетбай Бекбауалиев, Бақыт Балуан, Зияда Қошбаева, Құрмет Атажанов сияқты мұғалімдеріміз өзінің бар білім һәм көлік білімін бізге үйреткілмекте. Әлбетте, бұл ұстаздарымызға өзіміздің мінетаршымыз білдіреміз. Әзбек, мен енді бүгін студенттілер күні болғаннан кейін, сол студенттілік дәуір хақында сәубетімізді дауым еттіремізді. Солай екен, мен сіз үшінші курсыз. Олыма, студенттілік сізге не берді? Студенттілік маған үлкен имканиятлар берді. Себебі, алдын оқушы болып жүрген уақытында, яғни сол ойлап жүретінде студент болсам, қане енді сол сонда үлкен бір мақсат қоядым да. Студент болғаннан кейін енді сол жоғары оқу орнын бітіріп, сол енді азыр 4-ші курс, мәселен, алдымызда бір жыл қалды. Сол бір жыл алдына мақсат қойып, тезірек сол жақсы кәсіп иелеп, сол елімізге пайдамыз тигізсек деген үлкен мақсатларым бар. Бұдан басқа да қазіргі уақытта сол студент болып оқып жатқан бәрше неше, мәселен, Қарабақ мемлекеттік университетінде 20 мыңнан астам студент оқитын болса, олардың бәршесі әр күні сол өзінің үстінде жұмыс істеп жатыр. Мен әр күні азанда бірінші жұмысқа барамын, одан кейін университетке барамын, әм сол жұмыстан кейін сол асығаманды университетке барып тезірек сол оқуға барсам, әм мұғалімдерден білім алсам деп. Күнде студент өзі ізденіп, өзінің үстінде жұмыс істеу керек. Себебі уақытын бейпарауға өткізсе, сол яғни ол дұшпалары олардың үстіне шығып кетуі мүмкін, сол үшін күнде өзіңіз үстінде жұмыс істеу керек деп ойлаймын. Бірінші нәубетте өзіңіз үшін жұмыс істеуіңіз керек та, өзіңіз үшін. Енді міне, ұлыма, енді студент болмақшы болған абитуриенттерге студент болу үшін қандай мәслихаттарды бересіз? Әзбек, Арсланбек, мархамат. Тек арнан көбірек оқып білім алуын, яғни сол өзінің қанегелігі бойынша өзінің пәндерін жетік білуі, яғни сол тек алдына мақсат қою керек болған. Құры жүріп, уақытын құры өткізген жастарымыз, яғни ол қиын болады да өзінің мақсатына ерісу үшін. Сол үшін алдына қандай бір университетке кіре ме, өзінің қандай кәсіп иелеймін десе, қандай тараулық қалеймін десе, соған тапсыру керек, һәм соған алдына мақсат қойып ерісу керек деп ойлаймын. Демек өзінің ұнатқан сол тарауына бағдарлану керек. Арсланбек. Студентлер, әлбетте, өзіні алдыға мақсат қойыш керек. Шу мақсат жолында астойдыл қаракет қылыш керек. Өз кәсібінің ұстасы болыш керек. Үмумен, бош вақтларының үнімлі пайдаланыш керек. Демек, сіз білім алып отырған жоғары оқу орны биыл өз жұмысын бастады. Қандай шариатлар бұл жерде? Біз үшін жүдеген алақыда кәтті шариатлар яратып берілген. Шу ерге келіп, Фарғана вилоятидан келіп, ётоқханада турамиз оқишимизда. Ва бизга кутубхона очилган. Биз у ерда оқишдан бош вақтларимизда кириб, турли хил адабий китоблар оқиймиз. Энди Арсланбек, сиз узоқ жердан келиб оқиб отурсангиз бу жерга. Бу жака келиб оқиғиз, ата-онаңиз қарсы болмадыбы? Балам, қой, у жақта еш кимди таанимайсан, шураларың бәрі бу жақта деп қарсылықтар болмадыбы? Йоқ, оне, қарсылықтар болмады. Өзимнинг мақсадим йўлида шу ерге келдим. Азыр бул жерде достордон арттырган болсоңуз керек, э? Жүдө көп достор арттырдым. Менге окшоган вилоятлардан келген курсдошларым, тиңдошларым жүдө көп. Улар менен аллакачан калын дост болганбыз.
Жамахол. Узбекистан мамлекетлік консерваториясы Нукс филиалында білім алып атырсы да? Демек, дөрі-түшіліктен жырақ емессіз. Бүгін біздерге қандай талантыңызды көрсетпекшіз? Ұстазым Абат Қалиев білен таярлагеніз Калдора композиторының Себен Круделі операсына білмақшыма. Рахмат. Себен Круделі ми файлангуир Sempre fedele, sempre fedele ti voglio amar. Рахмет. Рахмет. Хауазың сталмасын, көз тимесін дейміз. Азизбек, білім алуымен бірге, қосымша жәнелер мені шоғыланасыз? Білім алуымен біргелді, әлім мені шоғыланаман. Хәм сол IELTS, яғни ингліз тілінен қатынайман. Бұдан тысқары сол ақылы мақалалар, публицистикалық мақалалар жазаман, кітап оқиман, әдеби шығармаларды оқиман күнде. Сол қазіргі уақытта сол публицистика мақалаларды көбірек жазамана, себебі өзім бір көркем, ақылы көркем шеберліктен пайдаланған халда сол шығармаларды жазуға қызғаман. Яғни қазіргі уақытта сол газетта журналдарға ақылы мақалаларымды беріп, яғни шетел мемлекеттерінде де сол ілми мақалаларымды біргелікті, ілми басшымызбен біргелікті шығарып жатырмыз. Бұдан тысқары сол міне өзіңіз көрсеңіз бұл дипломдарымыз, сертификаттарымыз, яғни сол шетелдерде орын алғанымыз, солардан шыққан бұл медалымыз болса, бұл қарайсыздық мемлекет достығы қоғамы мемлекеттік отасын өткерілген жарыста, яғни ең ілми мақала бойынша бірінші орынды иелегенмен һәм дипломменен медалмен сыйланғанмын. Демек міне столымызды толтырып тұрған сертификаттар, дипломдар бәршесі сол сіздің сізге берілген сыйлықтар екен де. Қазір мына сертификатымыз бұл демек Россия мемлекетіне, яғни Россия Федерациясына берілген. Россия Федерациясына. Сол мақаламызға берілген сертификат. Қандай мақала жазған едіңіз? Қандай болған? Бұл бармағанма, онлайн карантин уақытларында сол мақала жазғанымызда ілмен басшымызбен бірге сол бос уақытымыздан үнемі пайдаланамыз, сондай ілмен шұғылданғанбыз һәм сертификат онлайн келгенде соны. Демек карантин уақытында бос болмау үшін, бос шықпау үшін ілмен шұғылданып мақала жазғанбыз, дипломат алғанбыз. Жүдә мақұл. Енді Арсланбек, сізге келсек, міне сіз ұлыма дөрі-түшілікке қызығушылығыңыз, искусствоға қызығушылығыңыз неден басталған, кім себепші болған? Мен бірінші орында, менге бірінші ұстаздық қылген дәдем болады дәр, Өткірбек Хатамов. Мен өзі башыда эстрада, яғни қошқышылық санатыға қызыққанмын. Шу колледж байтларыда оқып жүрген байтымды, менге шу опера юнашыған қызыққыш орткен. Хазірді Нукс филиалыда Абат Қалиев қолдары тақсыл оламын, опера юнашы бойынша. Шаңырағыңызда кімдер шұғылданады мәселен сол дөрі-түшілікпенен? Шо? Әкеңіз. Әкеңіз шұғылады. Демек сол өзіңіздің әкеңізден, атаңыздан сол кәсіп, ата кәсіп екен да? Әлбетте, енді міне таң азаннан жігіттер сол халқымызға өздеріңіздің бір жақсы тілектеріңізді білдірсеңіз болады. Ең әуелі бүгінгі 17 ноябр халықаралық студентілер күніменен бәрше студентлерімізді құттықтаймыз, олардың оқуларында жұмыстарына тасқын табыс тілейміз. Сол бұл байрам әлбетте 30 июнь жастар күні болса, бұл байрам өз алдына студентлер үшін арналған, һәм осы күннен де олар үнемді пайдалану керек деп ойлаймын. Сол байрамды жақсы кепиятта бастауына өзім тілектесім білдіремін, жақсы тілектер білдіремін. Құрметті меймандар, уақытымыз келгендігін әзір режиссеріміз белгі бермекті, солай екен. Сіздерменен қоштасамыз, келесі көрсетулерімізде де осы жақсы жетістіктерменен елге де қатынасуыңызға несіп етсін деген жақсы тілектермен. Әлбетте, бүгінгі халықаралық студенттер күні және бір мәрте құтлы мүбарек болсын. Оқуларыңызда табыстар болсын. Әжайып жаңалықтармен келесі көрсетулерімізде және сіздерді күтіп қаламыз. Рахмет. Сау болыңыз. Әзіздер, көрсетуімізді болса және дауам етеміз. Яғни, көз пасылы барлық меуе палыз өнімлерінің пісіп жетілсе тұғын пайды. Әйне, экологиялық таза өнімлерді күнделікті қабыл ету болса, саламатлығымыз үшін жүдә пайдалы. Әсіресе, міне осындай көз уақытлары кешірді көплеп қабыл етіп тұру керек. Себебі ол, инсан саламатлығы үшін жүдә пайдалы есептеледі. Осы бағдарда дайындалған сюжетімізді біргелікте тамаша етсек. Мархамат.
Қалыз өнімлері қатарында кешір өзінің пайдалы тәреплері менен ажыралып тұрады. Ол жылына 2 мәртебе, ерте бахарде һәм көз маусымында пісіп жетілседі. Оның құрамындағы барлық витаминлер инсан организм үшін оғада зәрір. Әсіресе кешірден таярланған шербетлерді қабыл ету адамның вирусларға қарсы күресуінде үлкен әхметке ие. Оның құрамында көп мұғдарда калий һәм минерал дұзлар бар. Сол себеплі кешір жүрек қан тамырларды беккемлейді, һәм һәр қандай аурулардың алдын алады. Күніне бір стакан кешір шербетін ішіп тұру инфаркт һәм инсульт кеселлігінің алдын алады. Ол тазалаушы қасиетке де ие, себебі оның құрамы 90% судан ибарат. Кешір пархез өнім сипатында да адамларға жәрдем береді. Кешірді күнделікті тұрмыста тек қана ауқатлық өнім сипатында қабыл етпей, шекілей жеп тұруда ұсыныс етіледі. Бірақ та пісіріп қабыл етуге де болады. Оның құрамындағы витаминдер екі жағдайда да сақланады, һәм инсан саламатлығына өзінің ұнамлы тәсірін тигізеді. Оны кішкене балаларға мазалы ауқатлар таярлап беруде көп пайдалансақ мақсетке муапық болады. Себебі кешір адамның шаш, тырнақ һәм тістерін беккемлейді, іштейді ашады, тез сіңеді. Ал жүз терісін тынықластырады. Құлласы оның пайдалы тәреплері оға да көп. Осындай көз маусымында дихалларымыздың минетлері менен атызларда пісіп атырған экологиялық таза өнімлерді қабыл ету әр біріміздің шаңарағымыздың саламатлығын тәмейлейді. Дихалларымыздың ерте бахарден бері еткен тынымсыз минетлері көз пасылында өзінің жемісі менен көзді қуандырады. Шаңарақларымызға, базарларымызға таза өнім сипатында жетіп келеді. Жер менен тілескен дихалларымыз бүгін ұсындай палыз өнімлерін шаңарақ ағзалары менен жинап алуға әрекет етпекте. Қанлыкөл районы Бескөпір ауыл пұқаралар жиыны халық тілінде кешірші ауыл деп те аталар екен. Бұлай аталуының себебі бұл жерде жасаушы ауыл тұрғылары диханшылықпенен шұғылданады. Көпшілігі кешір егіп, бүткіл районды кешірменен тәмейлейді. Осы ауылда өзінің шаңарағы менен көпшілікке үлгі болған Қызыларқан апаны һәмме кешірші апа деп те шақырады, һәм таниды. Өйткені ол өмірінің 40 жылға шамалас уақыттан бері диханшылықпенен шұғылданады. Әсіресе кешірді тұқымынан өндіріп, нәлілерді ерте бахарде сатады. Атызларында кешір өндіріп, 12 ай дауамында район халқына ұсындай таза өнімді жеткеріп береді. Мен келін болып түскеніме 40 жыл болды. 40 жылдан бері кешір қайнатам, қайнанам үйретіп кеткен бұны маған. Соның менен неше жылдан бері диқаншылық біздердің неміз. Біздер ерте бәхәрден шаңарағымыз, баламыз, жаңағы келініміз, бәріміз ерте бәхәрден әзір таярлап қоямыз келесі жылға. Сөйтіп бәхәрде ерте бәхәрден айдайды, қарқыларын жарады, егеміз, бәріміз, әйтеуір мына қызлар, бәрін шақырамыз біздер. Сөйтіп, әйтеуір отаймыз, суғарамыз, барлық жұмысты жабыла, әмеміз істейміз. Жүзім егеміз, жүзімді ашамыз, барлығына үлгіреміз, мына көмек шақырамыз. Сөйтіп, көбіне біздер кешіреге береміз, мына овыш. Кешірегеміз, кешір, жазыменен де сатамыз, ерте бәхәрден егіп. Жазғы кешірегеміз, жазғы кешіріміз, мына өнді. Қандай тәреплеріне ітібар бересіз? Көбінесе еккен уақытлары оны жетілістіру үшін? Оның үшін тұқымды өзім аламан, сортылап. Мынау негізі 100 мыңлық класс, 100 мыңлық тұқым. Өзім сайлап алып егеменді. Мына халыққа да жылда 60-70 килограмм тұқым таярлап беремен ауылдың адамлары. Әмесі менен алып егеді. Тұқымам таярлайман. Бір күлшеге егемен үлкен судан 60-70 килограмм тұқым аламан. Со картоп, барлық затты өзлеріміз егіп аламыз, мына теплицамызға қияр егеміз, бәрін өзлеріміз тәмінлейміз қо. Қаладан онша зат сатып алмаймыз, базарға шығарамыз, үйме той мерекеге үйден алып кетеді. Қалаға барсам бес көпірші апа деп жүгірісіп келеді бәрі. Той мерекелерге әйтеуір келіп үйден алып кетеді. Бес көпірші апа, кешірші апа деген атым бар Қарлыкөлде. Болады. Бұнан басқа және нелерді егесіз? Картошка, пияз, кеші, мына не, помидор, бақлажан, бұрыш, бәрін егіп аламыз, капуста. Басқа қаладан тек кәмпит, чай демесек, басқа
затты сатып алмаймыз. Үйден шығады бәрі. Демек, әммен арсені өздеріңіздің ұсы қитақ жерлеріңізден, ұлыма егісілік жерлеріңізден өндіріп, со шаңырағыңызға қосымша дәрамат топлайсыз. Апа, ұсындай минет ету үшін шаңыраға қызыларыңызды, перзентлеріңізді қалай тәрбиялап барасыз минетке? Балаларым бәрі өзі үйренген, келінім де үйренген. Келінімім өзімнен бұрын жүгіріп шығады өзі. Қызларымам келеді, күйеу балаларым, сіңлілерім бәрі келеді. Әр күз маусымында осы көмекке келеміз, үлкен атын дейіне сон. Әміміз ағайын туысқанлар. Мен өзім ақылық баласыман. Со, менің кейінгі келінім әміз өз жердеміз әзір, көмектеміз. Со, біздерді кішкене уақытымыздан бастап, со, менетке үйреткен. Жүзім бар, картошка, гүнжі бар, басқа да көп палыз өнімлері бар. Осы кесірінде терін уақытында шөбіні ажыратып, сортлаймыз, майдасын майда, әресін әреге. Сөйтіп болынған не, оны қалталап қоямыз. Ораларға да сақлаймыз бұл кешірлерді. Қысыма өсінді тоңлап қоймау үшін, өзін несін ұстау үшін кешірдім. Минет түбі рахат. Дұрысында да, шын кеулден ісленген харқандай минеттің жемісі татлы болады. Бұл шаңарақ ағзаларының ауызбіршілігі біздің дыққатымызды тартты. Себебі берекет ауызбіршілік болған жерде пайыз болады. Біздер айтыр бала болғалы, мен өзім 4 жасымнан бері аты заман десем болады. Со, жұмыс істемесем де осы анамның ізінде еріп, пақта тергенде пақтақта атызларда болатын едім. Құсыясында көрген қылады деп, со, айтыр қимаймыз, бір ініміз бар, 5 қызымыз, сонан кейін бәріміз тұрмысқа шығып кеттік, бұлардың қолы келтелік етеді. Сонан кейін, әр маусымде, отағы болса, отағына, жиын терімде, бәріне, осы қызлар бәріміз келіп, жәрдем береміз. Жазда демалысларында қызларымызды жібереміз жәрдемге, өздеріміздің қолымыз тимесе. Әйтеуір минеттің түбі рахат деп, осы минеттің арқасында келатыр осы уақытқа дейін. Мен өзім балалығымнан со 4 жасымнан атызға шыққан болсам, әзір міне 35 жылдың қарамы болды. Көргенім осы минеттің арқасы анамызды. Бар хама үйде отырғанын білмеймін де осы далада жүреді. Малға қарайды, атызда ізлесек атыздан табамыз. Енді әзір жазың күні қаламызды майдан басылып таза кешірлермен тәмілдесе, мына әзір пұталып атырған, пәлегінен ажыратылып атырған кешірлерді майға дейін сақылып, со халыққа жеткереді. Жыл давамында, 12 ай давамында со базарымызды кешірмен тәмілдейді. Кешірлерді сақлаудың да бір өзіне жараса бір сыры болса керек, ыссыдан, суықтан, соларды бір жаман бол өзгеріп кетпеу үшін. Нелерге әті бар қарату керек? Енді кешірді сақлағанда бірінші осы шөбінен ажыратып алған кешірлерімізді қайталдан біздер сортировка қылаймыз. Және жапырақ кетірмейміз, далада бір 2-3 күн солдырып алады. Ызғарлық болса бәрібірім терлегеннен кейін шіруге майлы бола береді. Су әзір төлесі бар, төлесінде сақлайды айтыр. Полқы-полқы қылып, төле қылып қойыпты, сода сақлайды үстін. Су белгілі бір температурада сақлап береді. 12 ай давамында өздерімізде алып жейміз таусылып қалса, бәрі-бірін көмекке келгеннен пайымызды аламыз, алған менен де бәрі-бір жетпей қалған осы жерден тасып береміз. Қаладан кешір сатып алған адам емеспіз өздеріміз. Әуел мен 15 жыл бұрын тұрмысқа шыққан болсам, алдылар қайнатам қайнанам түсініп, осы көмекке жіберетін еді. Енді әзір бөлек болсақ та, қолымыз тисе осы жаққа қарай келе береміз. Жәрдем берейік, қол көмегіміз тидірейік деп келеміз. Ауылдың сұлу табиаты еріксіз ынсанды өзіне тартады. Адамларының минет сүйгішілігі, әлпайымлығы, адамгершілігі өз алдына. Оларға қарап тұрып сүйсінесең, ісілеген әр бір жұмысына тәсін қаласаң. Ауыл адамлары олары жүді сабырлы әм шыдамлы. Сонықтан да олар өзлерінің бақытын, өзлерінің минетлері менен жаратады. Бұл хақихи бақыт. Әзілер көрсетімізге ажыратылған уақытта өз жұмағына жетпекте. Тілегіміз басланған жаңа күн әр біріміз үшін ауметлі әм мазмұлы дауам етсін. Режелестілген барлық ісілеріңіз жаңа басламаларға текар болсын.
Әлбетте, келесі көрсетулеріміз арқалы сау-саламатлықты көріскенше деп қаламыз, әйтсілер. Аман болыңлар.